Сәлем достар, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Мен сіздермен бүгін сырный шариктің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдымен сырымызды теркадан өткізіп, ыдысымызға саламыз. Оның үстіне бір жұмыртқаны және ұнды қосып, жақсылап араластырамыз. Қалауларыңыз бойынша тұз сепсеңіздер де болады. Бұл бірақ маңызды емес. Араласқан массамызды таразының көмегімен немесе көз мөлшерімен бірнеше бөліктерге бөліп аласыздар. Мен үйге жасағандықтан үлкен бөліктерге бөліп алдым. Ал дастарханға рулеттермен қоятын болсаңыздар, 10 граммнан бөліп алсаңыздар өте әдемі көрінеді. Дайын шариктерімізді орташа отта біркелкі болғанша қуырып аламыз. Жасалуы оңай сырный шариктерімізді үйде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көріп жатсаңыздар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта мен сіздермен көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Айнұр. Қош сау болыңыздар.